Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітовті қабылдады. Аймақ басшысы президентке үш айдағы өңірдің даму көрсеткіштері мен алдағы жоспары туралы баяндады. Президент қабылдауында облыс әкімі негізгі бағыттарға тоқталды. Биыл өңірге тартылған инвестиция көлемі 63,1 миллиард теңгеге жеткен. Сонымен қатар өңірге құны 105 миллиард теңге болатын 15 инвестициялық жоба іске асырылып, мыңнан астам жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. 2025 жылға дейін 75 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Нұржан Нұржігітов мемлекет басшысына 2022 жылы Жамбыл облысында 810 мың шаршы метр тұрғын үй салынып, 25 елді мекенге ауыз су, 17 ауылға газ тартылатыны жөнінде мәлімет берді. Сонымен қатар өңірдегі егіс алқабы 9-да 2 мың гектарға ұлғайтылып, ауыл шаруашылығы техникасы 11%-ға жаңартылатынын айтты. Өңір басшысының айтуынша, президент тапсырмасына сәйкес әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру жұмыстары жүйелі түрде атқарылып келеді. Сондай-ақ, Гвардейск ауылындағы биологиялық қауіпсіздік проблемалары жөніндегі ғылыми зерттеу институтының базасында отандық иммундық препарат шығаратын зауыттың жұмысы BCL3 өндірістік цехының құрылысы жөнінде де есеп берілді. Мемлекет басшысына бағаны бақылауда ұстау, халықтың табысын арттыру, инвестиция тарту және мемлекеттік бағдарламаларды тиімді жүзеге асыру жұмыстарын жандандыру жөнінде нақты тапсырмалар берді.